Алматыда тұратын Ұлы Отан соғысының ардагерлері ерекше сыйлыққа ие болды. Енді олар жедел жәрдем мен құтқару қызметін ұялы телефонға орнатылған бір түймені басып шақыра алады. Мұндай құрылғылар еліміздің барлық облыстарындағы ардагерлерге берілді. Бұл қызметті енді 5000-ға жуық ардагер пайдалана алады. Дабыл түймесі басылса, ұялы құрылғы бірден колл орталықпен байланысады. Ол жерде жеңіс жобасын ұйымдастырушылардың күшімен әр ардагердің жасы мен дерті, жақын туысқандары туралы нақты мәлімет сақталған. Сонымен қатар ұялы байланыс операторлары ардагерлердің туған туыстарымен және достарымен әңгімеге кететін шығынды өздері төлейді. Шара өмір жолы деп аталады. Бұл республикалық жеңіс әлеуметтік қайырымдылық жобасының бір бөлігі. Бұдан өзге жеңіс кейзет сайты ашылды. Онда әрбір қазақстандық ардагерге өз көмегін көрсете алады. Тіпті тиісті көлемде қаржы аударып, ақшаның қайда жұмсалғанын біліп отыруға болады. Ардагерлер мен кездесу кезінде олардың неге мұқтаж екендерін сұрап білеміз. Өйткені көмек дегеніңіз тек ақша, дәрімен шектелмейді. Сондықтан қажетті заттардың тізімін жасаудамыз. Кез келген азамат көмек көрсете алу үшін ардагерлердің рұқсатымен осы мәліметтерді сайтқа саламыз. Мен бұдан 76 жыл бұрын қазақтың ұлы ақыны Жамбылменен кездесіп одан бадалғанмын. Ой, мон деп тұрған қазақ баласы бақытты болды. Мінекей менің осы тұр жүргенім Жамбылдан баталғанымын. Біздің халқымыздың жақсы даналық сөзі бар. Жау менен ер көгереді, батамен ер көгереді дейді. Болашақ жастар үлкендерден баталып жүрсе, олар да көгеретіні сөзсіз.